Облыс бойынша 5000 аса адамның мекен жайы қате тіркелген. Яғни тұрғылықты мекен жайдың өзгеріп кетуі немесе бір үйде бірнеше бөтен адамның тіркеліп, кейін өз үйінің тізімінен шығып қалу деректері бар. Бүгін ведомствоаралық жұмыс тобының өзек кезекті отырысында осы мәселе қозғалды. Тілші бейнематериалында толығырақ. Тұрғылықты мекен жайы түсініксіз жағдайда ауысып кеткен тұрғын көп. Себебі 2018 жылы үй кітабын электронды форматқа ауыстырғанда базада қателік кеткен. Содан бері бұл мәселе бірнеше мәрте көтерілгенімен шешілу жолдары табылмай келеді. Осындай важды отырысында мен осы мәселені дұрыстап айтып едім. Бірақ біз ол кездері бұл проблеманың неден туындағанын таба алмадық. Кінәлі тұлғаларды біз архитектура деп ойладық. Бірақ кейіннен зерделей келе біз біраз мәселені көзіміз жетті. Адресі алып кеткен тұлға қайта-қайта келіп өзінің адресін дұрыстай беруге мәжбүр болып жатыр. Осыған байланысты бізге күнделікті әртүрлі шағымдар түсуде. Енді ел халық барлығы ойлайды, бұл соның кінәсі деп. На самом деле, халыққа қызмет көрсету орталығы, олар бұндай қызметтерді көрсетпейді, оның бэк-офис дайындайды. Яғни көші-қон полициясы, архитектура, сондай жұмыстармен жүргізеді. Халыққа қызмет көрсету орталығы мамандарының айтуынша, базадағы бұл олқылық көші-қон полициясының деректерді енгізуді жіберген қателігінің салдары. Ішкі істер министрлігінен тізім алдым. Ол тізімдерде жалпы бұл қала төңірегінде 5330 райондарға бар. Оларға барлығына тізім жолданды. Кезең-кезеңмен жұмыс істеп жатырмыз. Деректер анықталды. Ол деректерді қазір архитектураның күшімен, біздің күшімен мына адамды жеке шақырып, халыққа қызмет көрсету арқылы өзгертуге мүмкіндік бар қазір таңда. Бүгінде бұл мәселе жауапты сала өкілдерімен жан-жақты зерделеніп жатыр дейді мамандар. Мәселен, қалалық сәулет және құрылыс бөлімі рейдке шығып, ауысып кеткен мекенжайларға өзгертулер енгізуді бастапты. Ведомствоаралық жұмыс тобы мәселені толығымен шешуге тиісті органдарға 5 ай көлемінде уақыт берді. Гүлия Шекова, Ғалымжан Қожақов, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.